Мен жаңа жылды жақсы көремін. Мен де жаңа жылда ертегі әлемінде жүргендей боламыз. О, балалар келіп қапты ғой. Сәлем, балалар. Сәлем, балақайлар. Сендермен бірге Айжұлдыз бағдарламасы. Достар, жаңа жыл құтты болсын. Иә, жаңа жыл жаңа қуаныш әкелсін. Балалар, сендерге жаңа жыл ұнай ма? Жаңа жыл бәріне ұнайды. Ол өте қызық мереке ғой. Иә, Зере. Зере, Аяз ата саған осы жолы не береді деп ойлайсың? Білмеймін. Бірақ өте қызық энциклопедия бергенін қалаймын. Ал сен қалай ойлайсың? Маған үлкен ойыншық көлік берсе ғой, күндіз түні сонымен ойнайтын едім. Балалар, ал сендерге Аяз атаның не бергенін қалайсыңдар? Керемет! Аяз атаның сыйлығы бәрімізге де ұнайды. Осы жылы өте әдепті бала болғандарыңа сенімдімін. Әдепті балаларға Аяз ата міндетті түрде сыйлық әкеп беруі керек. О, мен де әдепті бала болдым ғой. Демек, маған да әкеп беретін шығар, ә? Иә, міндетті түрде әкеп береді. Алақай! Төре, енді балалардың бізге жіберген суреттерін көрейік. Жаңа жыл жайында суреттер бар шығар. Табылған ақыл, көрейік. Мына суретті қарашы, өте әдемі шыршаның суретін салыпты. О, шынымен де әдемі екен. Жаңа жылда шыршаны әдемілеп сәндеп қояды. Иә, қара, тағы сурет жіберіпті. Қарашы, керемет, Аяз атаның суретін салыпты. Иә, алмаған Зере, мына сурет ұнап тұр, қарашы. Мына суретте қарашы, сондай ғажап. Келісемін, жақсы салыпты. Мынаны қара, бұл балалардың бізге жіберген бейнехаты сияқты. Иә, бейнехат қой. Ашып көрейік. Мынаны қара, балалар жаңа жылды тойлап жатқан сияқты. Иә, шыршалары өте әдемі екен. Сәлем, Төре, сәлем, Зере. Менің атым Ерсұлтан. Сәлем, балақай. Сәлем. Жаңа жылдарың құтты болсын. Жаңа жылыңмен, жаңа жылың құтты болсын. Айтшы бізге, жаңа жыл мерекесі қызықты өтіп жатыр ма? Иә, өте қызық. Қазір Аяз ата мен Ақсақал келеді. О, керемет! Қазір сендерге барамын. Бізге қандай өнеріңді көрсетесің? Мен сендерге тәппақ айтып беремін. Құлағымыз сенде. Сарғайды тоғай, сап-сары маңай, соңғы ән айтып, қыз кетті қайтып. Залда күткен бәрімізде, сары алтын өлкемізде. Тамаша, маған өте ұнады. Жарайсың. Зере, Төре, сендер жаңа жылды қалай күтесіңдер? Қызық сұрақ қойдың. Біз жаңа жылды өте қызық өткіземіз. Иә, алдымен мереке алдында үлкен шыршаны әдемілеп сәндейміз. Сосын әртүрлі ойыншықтар іліп қоямыз. Иә, сосын Аяз ата мен Ақшақарға өнерлерімізді көрсетеміз. Мен оларға ән айтып беремін. Ал мен тақпақ оқып беремін. Одан кейін Аяз ата бізге сыйлық береді. Иә, өте керемет сыйлықтар береді. Маған оның сыйлықтары қатты ұнайды. Кейін балалармен бірге көптеген қызықты ойындар ойнаймыз. Иә, сосын дастарханға отырып, өте дәмді тамақтар жейміз. Ай, менің дастарханнан тұрғым да келмей қалады. Балақайлар, сендер де біз сияқты жаңа жылды қызық өткізесіңдер ме? Жарайсыңдар. Еш тұнжырамай, үнемі мәз болып жаңа жылды қарсы алыңдар. Иә, Төре, жаңа жыл өте қызық жыл мезгілінде болатынын білесің бе? Иә, қыс мезгілі өте қызық қой. Көптеген ойындар ойнайсың, үлкен аққала саласың, шанамен сырғайсың. Өтеді. Балақай, сендер де біз сияқты жаңа жылды қызық қарсы алыңдар. Иә, рахмет. Жаңа жылың құтты болсын, сау бол. Достар, бізге суреттеріңді салып жіберіңдер. Ал біз суреттеріңді бағдарламамыздан көрсетеміз. Біздің мекен-жайымыз Астана қаласы, Қонаев көшесі 4, Балапан телеарнасы, Ай жұлдыз бағдарламасы. Егер жазу білмесеңдер, мекен жайымызды ата-аналарыңа немесе басқа да үлкен кісілерге жазып беруін сұраңдар. Зере, балалармен бірге бізде жаңа жылды тойлайық. Табылған ақыл. Балалар, жаңа жыл құтты болсын. Келер жыл бақыт пен шаттық әкелсін. Сау болыңдар. Көріскенше, достар.